Областта эпидемиологиялық маусым басталғалы бері жедел респираторлық вирустық инфекциясын жұқтырудың 84 дерегі тіркелді. Өткен маусыммен салыстырғанда таралу деңгейі әлдеғайда төмендеген. Дерек 2023 жылы ғана вирустық инфекциямен 400-ден астам адам ауруханаға жатқызылыпты. Жыл басынан бері жедел респираторлық вирустық инфекция жұқтырған 3 жағдай бар. Біреуі Көкшетау қаласында, екеуі Бурабай ауданында тіркелген. Эпидсезон ОРВИ начинается. Вирустық инфекция маусымы қазан айынан мамырға дейін созылады. Әдетте эпидемиологиялық маусымда аурудың екі шарықтау шегі байқалады. Ол желтоқсанның аяғы мен қаңтардың басы және ақпан айының соңы мен наурыз айының басына сәйкес келеді. Биылғы жылы науқас санының күрт өсуі байқалмайды. Бұл уақытылы тұмауға қарсы жасалған вакцинаның арқасы. Биыл екпенің 104 мың дозасы сатып алынды. Созылмалы аурулары бар ересектер мен балалар, медицина қызметкерлері және жабық білім беру мекемелерінің балалары вирусты тез жұқтырады. Сондықтан сақтық шараларын қатан ұстану қажет. Ауа райына сәйкес киінулеріңізді, жеке гигиена ережелерін сақтауларыңызды сұраймын.